2025 жылдан бастап еліміздегі ірі өндіріс орындары ең озық, қолжетімді технологияларды енгізеді. Заманауи қондырғылар ауаға бөлінетін зиянды заттар көлемін азайтуы тиіс. Бұл туралы Мәжілісте экологиялық кодекс жобасын таныстырған экология, геология және табиғи ресурстар министрі Мағзұм Мырзағалиев мәлімдеді. Жаңа технологияларға көшу үшін кәсіпорындарға 10 жыл уақыт беріледі. Осы аралықта олар эмиссиялық төлемдерден босатылады. Министрдің айтуынша, жаңа жүйе Еуропаның тәжірибесі. Онда озық технологиялардың көмегімен ауаға бөлінетін зиянды қалдықтар 94%-ке төмендеген. Ал бұл жүйеге көшпегендерге эмиссиялық төлем көбейтіледі. Айта кетейік, эмиссиялық төлемдерден ел қазынасына жылына орта есеппен 90 миллиард теңге түседі. Кәсіпорындар сондай жаңағы ең озық қолжетімді технологияларды қысқа уақытта енгізуге дайын болатын болса, онда біз әрине сондай кәсіпорындарды біз қолдаймыз. Енгізбеген кәсіпорындар эмиссияға төленетін төлемдер 25 жылдан бастап 2 есе өседі, 28 жылдан бастап 4 есе және 31 жылдан бастап 8 есе өсетін болады.